қызық бір тақырып қозғаған едім ә, қазақ тілінің дамуына орыс тілді қазақтар кедергі болып тұр деген өзіңіз де байқап отырған шығарсыз сәл эмоция бар тақырыпта енді мен былай деп ойладым арасында енді намыстарын қамшылап жігерлерін қайрау да керек шығар деп енді тақырыбын бұрмалап кейбір орыс тіл сайттары маған жауаптарын да жазып қойыпты ішінде шетелдік белый парус деген портал бар екен ел ішіндегі орыс тілді сайттарда бар әрине қолдап жазғандардың қатар бұлардан он есе көп Үгі. менің бұл жердегі айтпақ нәрсем бір ақ нәрсе еліміздегі автохтон этнос қазақтардың саны жетпіс пайыздай ғой солардың барлығы егер қазақша сөйлейтін болса тіл мәселесі күн тәртібі болмайтын еді яғни yani, қазаққа керек нәрсе ғой өзгерісті өз өзімізден бастайық Үгі. деген мәселе болатын осы орайда қазыбек иса ағамызға алғысымды білдіремін қазақ үнінде жеріміз ортақ болса тіліміз де ортақ болу керек деген жазба шыққан болатын бұл жерде мемлекет құрушы ұлт төңірегіне топтасу арқылы ғана бір тұтас ұлт бола алатынымызды және сырттан алған сырттан ағылған экспансияға тек қана антивирус болатын қазақ тілі ғана келді